Павлодарға жұмыс сапары барысында елбасы өңірдің белсенділерімен де кездесті. Басқосуға өзінің кәсіпқой маманына айналған әртүрлі қызметтегі азаматтар келді. Мемлекет басшысы жиналған қауымды тәуелсіздіктің 25 жылдығымен құттықтап, еліміздің елеулі жетістіктерін атап өтті. Бірлік пен жасампаздықтың 25 жылында еліміз әлем жұртшылығына танылып, әлеуметтік экономикалық және мәдени әлеуетіміздің артуына септігін тигізген ауқымды нәтижелерге қол жеткізді. Оған осы уақыт аралығында іске асқан мемлекеттік бағдарламалардың нәтижелері дәлел. Ел аумағындағы оң көрсеткіштердің артуына Павлодар өңірінің үлесі аз емес. Еліміздің ірі экономикалық аймағы болып табылатын өңірдегі 888 өнеркәсіпте 77 мыңға жуық адам еңбек етеді. Қазақстанда өндірілетін электр энергиясының 40% осы облысқа тиесілі. Павлодар облысы еліміздегі индустриясы қарқынды дамыған ірі өндірістің орталығы екені бәрімізге белгілі. Бүкіл электр энергияның 40% шығарады бұл жерлерде. Әсіресе 25 жыл тәуелсіздік жылдарында бұл өңірде үлкен өзгерістер болды. Еліміздің дамуына сіздердің үлкен үлес қосып келе жатыр. Оның үстіне еліміз Кереку деп аталатын өңірде Жаяу Мұса, Машһур Жүсіп, Сұлтан Махмұт сияқты еліміздің ұлы тұлғалары киелі, сол шыққан киелі топырақ, академиктер атамекен атанатын Қаныш Сәтбаев бастаған ғұламалардың елі, Иса Байзақов, Шәкен Айманов сияқты өнер тарландары елімізге белгілі шыққан жер, сондықтан қадірлі, қасиетті ел деп есептеймін. Бір сөзі бәдін айтқанда тарихы да бай, тағылымы да бол, мақтаулы мекен. Кездесу барысында Павлодар облысының әкімі облыстағы әлеуметтік экономикалық жағдай және оны дамыту перспективалары туралы баяндады.